Сәлем балақай, бүгінгі біздің тақырыбымыз ғарышкерлер жайында болмақ. Өзіңмен бірге Ләззат апайың. Ғарышкерлер кім екенін біліп өтейік. Ғарышкер аспан әлеммен жерді жоғарыдан зерттеп бақылайтын адам. Ғарышкер болу үшін біліммен қатар денені де шынықтыру керек. Ол үшін дұрыс тамақтанып, жаман әдеттерден аулақ болып, спортпен шұғылдану керек екен. Сонымен қатар, түрлі қиындықтарға да төзімділік керек. Міне, ғарышкер деген осындай адам екен. Ал ғарышқа ең бірінші рет 1961 жылы 12 сәуірде адам баласы тарихында бірінші рет Юрий Гагарин ғарыш кемесімен жерді айналып шықты. Содан бастап 12 сәуір тарихқа ғарышкерлер күні деген атпен енеді. Ал біздің тәуелсіз Қазақстанымыздың ғарышты бағындырған 3 ғарышкері бар. Олар, өзің бір суретте көріп отырғандай, бірінші суретте Тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіров, Қазақстанның тұңғыш ғарышкері. Талғат Амангелдіұлы Мұсабаев, Айдын Ақанұлы Айымбетов. Міне балақай, осындай ғарышкерлер туралы сен білуің керексің. Бұл біздің мақтанышымыз, ғарышкер ағаларымыз, аталарымыз. Осы ғарышкерлер бізді ғарыш әлеммен байланыстырып отырады екен. Ал енді мына суретке назарыңды аударшы. Сурет бойынша әңгіме құрап айтып бере ғой. Өзің суретте не көріп отырсың? Сол туралы маған айтып жазып жіберсең болады. Көлеңкесін тап деген ойын ойнайықшы балақай. Кәне балақай, суретте не көріп отырсың? Дұрыс айтасың. Ғарышкер, ғарыш денелері, осыларды әрқайсысын көлеңкесімен сәйкестендіріп көрейік кәне. Ал балақай, сен өзің сәйкестендіріп көр, содан кейін жауабыңды тексер. Міне балақай, сен де тура осылай тапты деген ойдамын. Келесі тапсырмамыз әр қатардан артығын тап. Кәне балақай, әр қатардан артығын тап та маған жазып жібер. Ал балақай, қараш, ғарышқа ғарышкерлер зымыранмен ұшады, Ал енді зымыранға нысанасына жету үшін көмек керек болып тұр. Ол үшін біз нүктелі сызықтармен жүріп, сызып шығып, нысанаға жетуіміз керекпіз. Нүктелі сызықтарды сызу бізге өте пайдалы екен. Қолымызды жаттықтыра отырып, жазуымыздың әдемі, дұрыс болуына көмегі тиеді екен. Ал енді математиканы да сен жақсы білесің деген ойдамын. Жұлдыздарды да санай аласың, балақай? Кәне, ғарышқа ұшқалы жатқан ғарышкерді қараш, ғарышта жүрде кемесіне жете алмай жатыр, Кемесіне жету үшін біз сандарды ретімен жазу керек екенбіз. Сол кезде ғарышкеріміз кемесіне жетіп алады. Кәне, көмектесейік, Бірден кейін қандай сан болады? Кәне, өзің тез-тез, жылдам-жылдам жазып, немесе айтып шығып, маған жауабыңды айта ғой. Жарайсың балақай, сен бірден 10-ға дейін жылдам-жылдам жаздың деген ойдамын. Және айттың деген ойдамын. Ал балақай, сәйкес санды суреттермен сәйкестендір дейді. Қараш, әр суреттің астында сандар берілген, Сол сандарды өзінің суретімен сәйкестендір. Қанша сурет көріп отырсың, сонша санмен сәйкестендіре ғой. Сен оны да білесің деген ойдамын. Сен тапсырмалардың барлығын жақсы орындай аласың деген ойдамын. Кәне балақай, сенің де жауабың дәл осындай болған шығар деген ойдамын. Міне балақай, сен сабаққа бүгін өте жақсы қатыстың. Ғарышкерлер туралы білдің деген ойдамын. Енді мына суретті саған үйге бояуға берейін. Және де
кей тапсырмалар үйде орындалатын болды. Сол тапсырмалардың жауабын жазып, маған міндетті түрде айта ғой. Сау бол балақай, келесі сабақта кездескенше.